Вакцина туризмы жайлы естіп бедіңіз. Қандайда бір себептерге байланысты, COVID вакцинасын өз елдерінде салдыра алмаған туристер шетел асып екпені сол жақта алып жатыр дейді мамандар. Әсіресе ақышқа ағылып жатқандардың саны артуда. Пандемия уақытындағы жаңа трендтің мән жайын осы елдегі тілшіміз Талғат Алманов тарқатады. Көптеген америкалық COVID вакцинасын алудан бас тартып отырғанымен миллиондаған туристер аты артып ақшқа арнайы екпе салдыру үшін ағылып жатыр. Бұл халық арасында вакцина туризм атымен белгілі жаңа тренд. Екпе алуға деген сұраныстың көптігі соншалық, кейбір әуежайларда орналасқан вакцинала орталығында екпе салдыруға жазылған халықтың 80%-ын туристер құрап отыр. Соңғы уақытта көршілес Латын Америка мен Оңтүстік Азия елдерінен келетін азаматтардың саны артып отыр дейді мамандар. Менің елімде вакцина алу өте қиын. Одан да мұхит асып осында келгенім артық болды. Бір оқпен екі қоянды атуға болады деп ойлаймын. Вакцинамды да аламын, саяхаттап та үлгеремін. Вакцина алу үшін алысқа барудың қажеті жоқ, әуежайдан шықпай-ақ екпе салдыруға болады. 18 жасқа толсаңыз болғаны кедендік бақылаудан өтіп, кезегіңізді алып, бір сағаттың ішінде екпе салдыра аласыз. Біздің әуежайға қонып жатқан шетелдіктер негізінен Джонсон мен Джонсон вакцинасын салдыруда. Өйткені ол бір ғана дозалық вакцина. Бірнеше айдан бері біздегі орналасқан вакциналық клиникасы 58 елден келген мыңдаған туристерге вакцина салдырып үлгерді. Дегенмен мұндай трендтің екінші жағы бар дейді мамандар. Шетел асып вакцина салдырып жатқандардың басым бөлігі бақуатты елдерден келетін қалтасы қалың туристер. Ал вакцинаға шын мәнде мұқтаж жандардың шетел аспақ түгілі қала орталығындағы ауруханаға баруға да мүмкіндігі жоқ. Бір ғана мысал, Сингапур, Дания, Араб әмірліктері мен Канада сияқты дамыған елдерде халықтың 70-тен астам проценті вакцина салдырып үлгерсе, Африка континентіндегі жағдай мүлдем басқа. Ол жақта екпе салдырғандардың саны тіпті 2%-ке де жетпейді. Талғат Алманов, Хабар 24, Нью-Йорктен.